Атына қамшы салдырмас, айлаға ешбір алдырмас. Бұзалмас дұшпан қамалында, жолдасын жаудың алаңында қалдырмас. Қуаты тасқан ер жігіт, құлашын жайыр кең қылып, қырандай қанат керетұғын, қарсыласқанды жеңетұғын жер қылып. Тарихқа толы өткені, тамыры терең көк бөрі, қайраты найзадай, жігері жасын найзағай. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында, жүректе намыс от барда, тайсалмай түстің көкпарға. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында. Шап! Көкпарда жұлқып алысқан, жаралған рух пен намыстан, жұдырығымен уыстаған, алаштың ұлы туыстаған арыстан. Тулақ пен доптай ойнаған, қайсарлық қанда қайнаған. Салым салсаң алдыңда қазына, берілме азамат. Хей! Тарихқа толы өткені, тамыры терең көк бөрі, қайраты найзадай, жігері жасын найзағай. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында, жүректе намыс от барда, тайсалмай түстің көкпарға. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында. Шап! Тарихқа толы өткені, тамыры терең көк бөрі, қайраты найзадай, жігері жасын найзағай. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында, жүректе намыс от барда, тайсалмай түстің көкпарға. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында. Шап! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. آمين. Ал осы оқыған Құранның сауаптарын Алла Тағала бір өзінің разышылығыменен соңғы пайғамбарымыз сүйікті де ардақты Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның рух шәрифлеріне, отбасының рухына бағыштадым. Және де осында жиналып отқан жалпы тойшыл қауымның жеті ата-баба, жеті нағашы жұрт, жеті қайын жұртының аруақтарына, жалпы о дүниелік болған марқұм, марқұмалардың рухына бағыштадық. Соның қатарында бүгінгі көктарды өткізіп жатқан Мынау бейбіт ұлымыздың әкесі ініміз Ибрахимның рухына, әкесі Жүсіпбай бабамыздың аруағына, Жәмила анамыздың аруағына, Абдырахым ағамыздың рухына бағыштадым. Және де жер бетінде күн көзінде аты аталып, аты аталмай кеткен аруақтарға, соның қатарында сұрауы жоқ, атауы жоқ жетім жесірлердің рухына бағыштадым. Раббана атина фи дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан-нар. Алла Тағала бүгінгі беріп атқан ниеттерін, тойларын қабыл етіп, мұраттарын асыл ет. Қандай ниет мақсатта болса, ниет мақсатына Алла өзің нәсіп еткейсін. Ал мынау көкпарымыз бүгінгі беріп атқан берекелді, мерекелді болып, салымдарың салмақты болып, Құдай бәле жаласынан сақтап, аман есен отанға оралуды Алла өзі нәсіп етсін. Әлхамдулиллахи раббил аламин, би рахматика архамар рахимин. Аллаху акбар. Бәрекелді, иншалла, міне Құдай қаласа, бата аламыз деген ниетіменен беріліп жатқан көкпар той қадірменді ағайын міне. Берекелі тоғайда, берекелі тоғайда, басын иген тал тұрар, берекелі ауылда, бата қой, шал тұрар деген қадірменді ағайын міне. Құдай қаласа міне, үлкен ақсақалдарымыздан жақсы бір бата алсақ, одан кейін міне тойымызды бастаймыз қадірменді ағайын. Микрофонды берсей. Ақылақшылар қаны? Байрақшылар, аттарыңызға міне беріңіздер. Аумин. Аумин. Осы, інімізге рахмет. Бұны осы той берейін, көкпар берейін, осылардың батасын алайын. Құда қаласа бұны көкпарды жақсы-жақсы сауып, жақсы ниеттермен сауып, салымдарды салым үстіне салым сала беріңдер. Аттарын шауып барсын, сауып, еш сүрінбей, аман есен шауып өтсе беріңдер, той тойларына ұласа берсін. Берсамын берсін. Тимур. Ол рұқсат екен. Бәрекелді. Құдай қаласа міне көкпардың ережесін білесіздер. Осы жерде міне Келес ауданының құрметті азаматы, төрешілердің төрағасы Нұрман көкеміз болса міне той төріне келіп жатса, Құдай қаласа. Міне көкпардың өз ережесі бар, жігіттер. Күршек салып, байлап жатпайсыздар. Қызыл карточка, сары карточка деген қазір міне қолға алынып, қала берсе міне көкпар федерациясы осы жерде жұмыс жасап жатыр. Қала берсе міне ішкі істер саласы да жұмыс жасап жатыр міне. Жас палуандарға қамшы көтеріп жатпайсыздар. Қамшы көтеріп жатпайсыздар, жігіттер. Құдай қаласа, бұл ата-бабадан қалған көкпар, қадірменді палуандар. Бұл көкпар әкеңнен де қалған міне. Ертең сенен де, менен де, бәрімізден қалатын көкпар. Құдай қаласа, ойнап күліп, бейбіт ағамыздың ниеті қабыл болсын деген ниетпенен көкпарды ойнап күліп шауып алуды Алла баршамызға нәсіп етсін міне. Байрақшылар, келіңіздер. Бүгінгі тойдың обал сауабын міне мойнымен көтеріп, ақты қараны қара деп, талай тойдың міне байрақшысы болған Дос ағамыз төменгі мәреде. Келіңіз, Дос аға. Марацияны алыңыз. Осы жерде міне 5 бар, жас балдарға 5 бар. 5 бар. Мектеп оқушыларына аталады, жігіттер. 5 бар. Үлкендер болмайды, үлкендер. Үлкендердің ешқайсысы қатысы болмайды міне. Салым берілмейді, жігіттер. 20 маған, 10 маған, 20 маған. Айтып берсеңші мен, Исра. Әке. Әке. Болып жүргендер ғой бұлар. Исраил прачкасынан деп жазып берсеңші, 10 мың, по-моему, жаза бересіз. Nereye oturalım? Қозғалмаңыз. Сіз басқа жерде тұрасыз. Сен нәмет көтізейікші. Мынаған. Бәрекелді. Мына жеңіл көкпарды тастаймыз, Құдай қаласа. Бейбіт ағамыз бүгін кешке дейін қазынасынан арнайы бөліп, көкпар шаптырам деген ниетіменен беріліп жатқан көкпар той қадірмен дайыр. Таста, жинау, екі, байрақ түсті, екі, 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Алла деп әрекеттеріңді жаса. Алла деп әрекеттеріңді жаса. 5000 теңгені, 5000 теңгені барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, міне, иншалла деп көкпарымызды бастаймыз. Бісміллә деп, бісміллә деп міне, Бейбіт ағамыздың алғашқы салымы, бет перде, бет ашар салымын атап жатырмыз міне. 5000 теңгені барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, Келес ауданының міне, Келес ауданы жас палуан, жас пері, Құдай берген палуанның тағымында кетіп жатыр, Құдай қаласа. Бір, екі. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Жиенбек, Болғанбай мырзаның, Болғанбай мырзаның атыменен төменгі мәреге, төменгі мәреге, Кенжебек көкеміздің баласы, жас палуан, жас пері, Құдай берген палуан тастады. Бүгінгі тойдың міне бет пердесі. Бет пердесі ашылды, Құдай қаласа міне. Таңғы атты сәйгүлік. Бәрекелді, өгіз өлді салымда нәсіп болсын. Жігіттер, әрекет жасама. Біз байраққа қараймыз. Көкпар жерде болсын, жігіттер, жерде болсын міне. Жерде болсын, жерде болсын. Болмайды, жігіттер, болмайды. Екі! 5000 теңгені барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, Алғи, Абдали палуан тастады, бәрекелді. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Абдали мырзаның атыменен Бағдәулет палуан міне. Жас палуан, жас пері. Бұл жерде міне үлкендер айналдырып тигізіп жатыр, көріп тұрмыз. Бірақ үлкендеріңіз салсаңыздар есептелмейді, жігіттер. Үлкендер салсаңыздар болмайды міне. Жас палуандар атты абайлап қосасыздар. Сіздердің амандықтарыңыз керек. Осы жерде міне 300-ге арнайы теліміміз бар міне. 300-дің ақсақалдары болса, қожалар болса, міне той төріне келіп жатса. Бір, екі. Мұстафа көке келіңіз. Мұстафа көке келіңіз той төріне. Тұрау ақсақал болса той төріне келіңіз міне. Үй сыртында төбе болса, еттеп қойған атпен тең. Ел ішінде қартың болса, жазып қойған хатпен тең деген қадірменді ағайын міне. Абай ауылының, Келес ауданының міне ақсақал, батағой ақсақалдарымыз болса той төріне келіңіздер. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Бердияр мырзаның, Бердияр мырзаның Көкқиын атты сәйгүлігіменен Ораз палуан төменгі мәреге тастады. Жинал, жинал, байраққа қараймыз. Таста, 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 таста палуан. Жинал, жинал, болмайды деп тұр міне. Байрақ шайқатылып тұр. Екі! 5000 теңгені барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыздар міне. Бәрекелді, айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Әзімхан палуан қой. Қаракөңірдек. Әзімхан, әкесі Әмірдің атымен. Бәрекелді, міне Әзімхан палуан тастады. Әкесі Әмір ақсақалдың атыменен бүгінгі тойдың міне үшінші жалау салымы, Құдай қаласа. Әрекеттеріңді жаса. Осыдан кейін екі барып келген соң жаппай аталады жігіттер. Бәрекелді, жас палуан, жас фері. Бекзат палуан басып кетті. Бекзат палуан басып кетті төменгі мәреге. Бозбан ата ұрпағынан шыққан міне Қайрат көкеміздің баласы, Бешқұмыр елді мекенінің мақтанышы, жас палуан, жас фері. Бекзат палуан төменгі мәреге тастады, Құдай қаласа. Жігіттер, әрекеттеріңді жаса. Бәрекелді, Ережеп ағамыздан, Ережеп ағамыздан міне 5000 теңге салымдар кеп түсіп жатыр міне. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Ережеп ағамыздан 5000 теңге салымдар кеп түсіп жатыр. Бәрекелді, жігіттер, әрекет жасама. Салымды беріп алайық міне. Төменгі мәреге, Бозбан ата ұрпағы, Қайрат көкеміздің баласы Бекзат палуан тастады. Ат кімдікі? Бәрекелді, айтулы атбегі. Не қыламыз, атаймыз ба? Болмайды, жігіттер. Қайрат мырзаның атыменен Бекзат палуан тастады. Таста, жинал, жинал, көкпар жерде болсын. Жерде, еңкей! Еңкей! 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыз. Бәрекелді, жас палуан, жас фері. Тайсын палуан тастады. Астындағы сәйгүлікті білмейді екен міне. Аттың егесі келіп айттырасыз. Бәрекелді, айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Алшын ата ұрпағынан шыққан, Алшын ата ұрпағынан шыққан Алшын Қайрат мырзаның атыменен Алшын Алтынбек төменгі мәреге басып кетті, Құдай қаласа. Әрекеттеріңді жаса. Осыдан кейін міне бір барып келеді, жаппай аталады жігіттер. Бәрекелді, міне көкпарды беріп жатқан, Құдай қаласа міне, бәрекелді, міне Шанышқы руынан Қарақалпақ атаның ұрпағы, Ибрахим көкеміздің баласы Бейбіт ағамыз, Бейбіт ағамыз міне елден бата аламын деп, Құдай қаласа атбайларлар дүниеге келсін деген ниетіменен бүгінгі көкпар той беріліп жатыр, Құдай қаласа. Бәрекелді, төменгі мәреге, айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Қайрат мырзаның атыменен Алтынбек палуан тастады. Жинал, жинал, біз байраққа қараймыз. Жина, еңкей! Еңкей! Тайсын палуан тастады, бәрекелді. Міне жас атбегі, айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, чемпион Абай мырзаның атыменен Тайсын палуан тастады, бәрекелді. Бүгінгі тойда Екінші жалау салымға қол жеткізді. Осы келген соң жаппай аталады жігіттер. Ey делебен қосып үпірден, тіктелсе тәнің төгілген, додаға түспей басылмас, ойдағы қаның жүгірген. Ей, ойдағы қаның жүгірген. Ей, сақадан сай бол. Бәрекелді, төменгі мәреге. Төменгі мәреге. Божбан ата ұрпағы міне. Қайрат көкеміздің баласы. Бекзат палуан басып кетті. Бүгінгі тойда екінші жалау салымға қол жеткізді. Бәрекелді. Астындағы сәйгүлік, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Қайрат мырзаның атыменен Бекзат палуан тастады. Бәрекелді. Алла де берекеттеріңді жаса. Көкпарды бері алдырыңыздар. Құдай қаласа жаппай шабылады міне. Бәрекелді. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Шегір ата ұрпағынан шыққан міне. Құрбан Ақсақалдың атыменен палуан атың кім еді? Бексұлтан. Бәрекелді, Бексұлтан палуан тастады. Бәрекелді. Көкпарды ортаға апарып тастаңыздар. Көкпарды ортаға апарып тастаңыздар ма? Ортаға апарып тастаңыздар ма? Бәрекелді, ортаға тастаңыздар көкпарды. Екі, 2, 5000 теңгені, 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Алла де берекетіңді жаса. Алла деген ар болмас. Алланың жолы тар болмас. Алла деген бенделер ақыретте қор болмас деген қадірменді ағайын міне. Бәрекелді, міне, батаменен елге көрер, жаңбырменен жерге көрер деген қадірменді ағайын міне. Бейбіт бауырымыздың елден алып жатқан батасы қабыл, мұраттары асыл болсын деп білеміз қадірменді ағайын міне. Құдай қаласа, келіннің етегіне егізден, сегізден міне қошқардай, қошқардай ұлдарды бере берсін деген ниетіміз бар. Әрекетіңді жаса, 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыздар. Қазыналы қарияларымыз болса, міне той төріне келіңіздер. Бата бақтың бастауы деген, бағалай білгенге бақ қонат, қадірлей білгенге құт қонат деген қадірменді ағайын міне. Бәрекелді, Бешқамар елді мекені, Бешқамар елді мекені, Тұрап көкеміздің баласы, Құрал палуанның інісі, Бағла палуан көтерді. Жібер, бәрекелді. Аят деген ай түсіп қалды. Қайтып әрекетіңді жаса. Көтер палуан. Келес ауданының құрметті азаматы, төрешілердің төрағасы Нұрман көкеміз болса, міне той төріне келіп жатса міне. Байырғы палуан Мұстафа көкеміз болса той төріне келіп жатса міне. Асыл ақсақал болса той төріне келсе. Жігіттер, міне Құдай қаласа бата аламыз деген ниетпенен беріліп жатқан көкпар той қадірменді ағайын міне. Шанышқа атадан тараған міне Қарақалпақ ата ұрпағы Ибрахим міне, марқұм Ибрахим көкеміздің Атбайлары бүгінгі таңда міне ат орнын Тайбасар деген Ибрахим көкеміздің артында қалған міне ізі Бейбіт ағамыз бар екендігін, нар екендігін көрсетіп, иншалла деп міне қол жайып, елден бата алайын деген ниетпенен беріліп жатқан көкпар той қадірменді ағайын. Бәрекелді, бәрекелді Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Алшын ата ұрпағынан тараған міне. Әбдіғаппар ақсақалдың міне, Әбдіғаппар ақсақалдың жаңа атыменен, Ережеп бауырымыздың баптауындағы сәйгүлікпенен мен Исақ палуан міне, мен Исақ палуан төменгі мәреге салды Құдай қаласа. Лашын көк атты сәйгүлі. Көкпар көтеріліп келеді, көкпар көтеріліп келеді. Бәрекелді туралабайда. Аят деген ай, түсіп қалды, қайтып әрекетіңді жаса. Қайтып әрекетіңді жаса. Есіп, жігіттер сауытты беріп алайық міне. Төменгі мәреге, төменгі мәреге. Біз байраққа қараймыз міне. Не қыламыз? Еңкей! 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Әбдіғаппар ақсақалдың атыменен мен Исақ палуан тастады бәрекелді. Лашын көк атты сәйгүлік келуін. Нұрбол палуан міне. Айтулы Атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі, Қаңлы ата ұрпағынан шыққан міне. Саман мырзаның атыменен Нұрбол палуан тастады бәрекелді. Көкпар көтеріліп кетті. Жас палуан жас пері. Шер палуанның тақымында кетіп жатыр міне. Шер палуанның. Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Еген ақсақал болса той төріне келіңіз. Мұстафа көке келіңіз. Бір-бір. Бейбіт, балам, мына Құда қаласа беріп жатқан тойың құтты болсын, тойың той қылсын, тойдан кем де қылмасын. Мына таққаның бәрі осында той болсын. Елімізде осында той көп болсын. Мына палуандардың тағымы талмасын, тұлпалар сүрінбесін, алай қалдырмайық, бәріміз берекелді болу керек. Берекелді иншалла, әумин. Құдай қаласа ат үстінде қартайып міне 100 жасаңыз деп білеміз. Көкпар түсіп қалды, қайтып әрекеттеріңді жаса. Қайтып әрекетіңді жаса. Бәрекелді Туралабайда ат деген ай, ат деген ай, түсіп қалды, қайтып әрекетіңді жаса. Шіркін міне, ақша майдаланса тиын болады, адам майдаланса бірақ қиын болады деген қадірменді ағайын міне. Палуандар әрекеттеріңді жаса. 55 килограмм көкпардың салмағы. Бәрекелді, жинал, жинал. қараймыз. Жинал, болмайды деп жатыр. Еңкей! 5000 теңгені барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, міне Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Асан Ақсақалдың атыменен жас палуан жас бері шер палуан тастады. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Әбдішайық көкеміздің атыменен қошқар палуан тастады. Бәрекелді, өгіз өлді салымдар нәсіп болсын міне. Құрал палуанға тиіп жатыр міне. Құрал палуанға тиіп жатыр. Туралабайда, Туралабайда. Тұрал ақсақал болса той төріне келіңіз. Тұрал ақсақал болса той төріне келіңіз. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Халид мырзаның, Халид мырзаның Ақтанау атты сәйгүлігі, Ақтанау атты сәйгүлігіменен төменгі мәреге Тұрап ақсақалдың баласы Құрал палуан тастады. Бәрекелді. Қазақтың жігіті ұлтының ұланы, халқының қайсары қыраны. Қазақтың баласы отаны ордалы, дара болса ласы. Бәрекелді, міне қазыналы қария батағой ақсақалдарымыз болса той төріне келсе, Құдай қаласа. Жинау, екі, 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыз. Келуім, атақты тіллі палуанның інісі Мекеш палуан тастады. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Алмат мырзаның, Алмат мырзаның атыменен Мекеш палуан тастады. Бәрекелді. Төменгі мәреге Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Халид мырзаның, Халид мырзаның атыменен Тұрап көкеміздің баласы, Тұрап көкеміздің баласы Құрал палуан тастады. Бәрекелді. 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, міне батағой ақсақалдарымыз, міне кенже атамыз болса, Рахым ақсақал болса той төріне келсе. Батаменен ерге көрер, жаңбырменен жерге көрер деген қадірменді ағайын. Құрметті қауым, мына бейбіт інімізді мына бүгін Құда қаласа ұстап тойын беріп жатыр. Осыны аман есен өткізіп, салынбай, сүрінбей, аман есен жақсылап жақсылап шауа беріңдер. Той тойларына ұласа берсін. Көкпарларың әрқашан жақсы болсын. Рахмет. Ал, не дейміз, Бейбіт, балам, мына тойың құтты болсын. Келдің етегіне егізін ұл бере берсін. Осы әрдайым осы үйіңе жақсылыққа келейік. Мынау шабандоздарға қолдары талмасын, аттары сүрінбей, аман есен бүгін осы тойды үйіне аман есен барсын. Жақсылап өткізіп алайық. Бақытты болсын барлығы, аман есен. Бәрекелді, иншалла, әумин. Қырықтың бірі Қыдыр, мыңның бірі Уәли деген. Құдай қаласа, бүгінгі бата тілек қабыл болып, бейбіт бауырымыздың шаңырағына егізден міне, сегізден қошқардай қошқардай атбайларлар дүниеге келе берсін деген ниетіміз бар. 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыздар. Бір-бір. Бүгінгі тойға Салым тіккен ағаларды оқып өтсек. Болат ағасынан бір өгіз, Айбек ағасы 5000 теңге, Жұматай ағасы досы 20000 теңге, Наурыз досынан 5000 теңге, Тәжібай көкесінен 25000 теңге, Алмаз ағасынан 5000 теңге, Әбі ағасы, Әбі көкесінен 10000 теңге, Сейіт Жаппар ағасынан 10000 теңге, Нұрмахан бажасынан 10000 теңге, Жанболат бөлесінен бір серке, Сүндет інісінен 10000 теңге, Айжан қайненесінен 10000 теңге, Ақыл досынан 15000 теңге, Шерхан досынан 10000 теңге, Серікбай нағашысынан 10000 теңге, Сұлтан бажасынан 5000 теңге, Серік жездесінен 20000 теңге, Қайыржан жездесінен 5000 теңге, Сақ нағашысынан бір серке, Ерлан бөлесінен 10000 теңге, Бағлан көкесінен, Бағлан ағасынан 10000 теңге, Жаслан інісінен 10000 теңге салымдар кеп түскен. Алғашқы рет көріп тұрсың сен ала. Серкелердің аға. Алғашқы рет көріп тұрсың сен ала. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. 5000 теңгені, 5000 теңгені барып аласың. 5000 теңгені келіп аласың. Жігіттің жолбарысы арланы бар, ақ иық арғымағы тарланы бар. Әкімі ақыны мен батыры көп, қазақтың айтшығандай арманы бар демей ма? Әрекетіңді жаса. Жасай бер, жасай берші ағаларым, жабыққанда жанымыздан табылады. Жасай бер, жасай берші ағаларым. Әр сөзіңнен шабыттанам, емделемін. Көш болып жүре жүре жөнделемін. Ат ізін тайбасар деп бабам айтқан, артыңнан бауыр болып мен келемін. Ат ізін тайбасар деп бабам айтқан, артыңнан бауыр болып мен келемін. Биікке тау болып шалқайыңдар, әлемде мақтаныңдар марғайыңдар. Жасар ұрпақпен жеңгемен бір жастықта қартайыңдар. Ұлықтаймын жасар ұрпағыңмен. Бәрекелді, бүгінгі тойға міне аңғыз өгіздер келе жатыр, Құдай қаласа. Көкпар көтеріліп келеді. Қолшыға сата ұрпағынан тараған міне Қайрат палуан кешегі тойда міне 2 салымға қол жеткізген той көкпарда. Көкпар ауысады жігіттер, бері алдырайықшы көкпарды. Көкпар ауысады жігіттер, жеңілін тастаймыз міне. Бәрекелді Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Аранша ұрпағынан тараған міне Асхат ағамыздың атыменен Жасақ палуан тастады келуін. Күні кеше міне Бозай елді мекенде бір күндік тойда 2 салымға қол жеткізген Қайрат палуан тастады. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Қолшыға шатадан тараған Сарлыбек ақсақалдың атыменен Қайрат палуан тастады. Көкпарды ортаға тастаңыздар, осы жеңіл көкпарды жібереміз. Ана көкпарды ремонт қыламыз жігіттер. Сіздердің амандықтарыңыз керек. Қайшылап қазан Жерге түссін. Байраққа қараймыз. Еңкей! Еңкей! Көкпардың салмағы 25 килограмм. Жігіттер тартысып міне өнер көрсетіңіздер міне. Тартып жатқан жігітке қамшы көтеріп жатпайсыздар. Алла деп әрекеттеріңді жаса. Алла деп әрекеттеріңді жаса. Көтер палуан. Алдына дара гүліңді, топырақты төңкеріп, тарлан жануар қайыстырып келеді қара жеріңді. Ей, айқайла, пайпайла, думандатып той тойла, шаңға бүкті айнала, алда кетті қайбала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, пайпайла, думандатып той тойла, шаңға бүкті айнала, алда кетті қайбала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Бәрекелді, жаңағы кереметті салымға қол жеткізген Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Қасап міне Асқар көкеміздің атыменен жасақ палуан тастады. Келім Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Сарлыбай мырзаның, Сарлыбек мырзаның атыменен Қайрат палуан тастады. Бәрекелді. Өгіз өлді салымдар насып болсын. Көкпар көтеріліп келеді міне. Жеке дара аралатып, даралатып басып келе жатыр Құдай қаласа. Туралабайда палуан, туралабайда, туралабайда. Таста! Жинал екі! 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыз. Бәрекелді, Азамат палуан тастады. Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Қаңлы ата ұрпағынан тараған Бердияр мырзаның атыменен Блатной тор атты сәйгүлігі салымды болды Құдай қаласа. Өгіз өлді салымдар нәсіп етсін. Барун, Барун, Әбдісамат палуан тастады. Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Талай тойдан міне, талай тойдың шартағынан атын шығарып жүрген сәйгүліктер. Алмат мырзаның аттары салымды болып жатыр Құдай қаласа. Бәрекелді, әрекеттеріңді жаса. 5000 теңге барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыздар міне. Батаменен ер көгерер, жаңбырменен жер көгерер деген қадірменді ағайын. Бата қой ақсақалдар болса, той төріне келіп жатса. Еген ақсақал болса міне, Келес ауданының құрметті ақсақалы, Еген ақсақал болса келіңіз. Шартақ қайдай бер, палуан, шартақ қайдай бер, көкпар ауысады жігіттер. Шартақ қайдай бер, көкпар ауысады. Көкпар ауысады. Үш, жинал екі. Әрекетіңді жасай бер. Бәрекелді, Жақсылық палуан міне өз атыменен, өз атыменен 5000 теңге салымға қол жеткізді. Әрекетіңді жасай бер. Бәрекелді, Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Сарлыбай ақсақалдың БТР атты сәйгүлігі, БТР атты сәйгүлігі менен жас палуан жас пері, жас палуан жас пері, Мұхтархан палуан тастады. Бәрекелді. Қалың ел көзін қадаған, әр өткен сайын аламан, кеудеден шері тараған, торбесті кетті топ бастап, тер жаңа шыдау. Бәрекелді, міне Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Жақсылық мырзаның жаңа атыменен, жаңа атыменен Жақсылық палуан өзі салымды болды міне 5000 теңгеге. Көксін қаратты сәйгүлік, Құдай қаласа міне. Салымдары көп болсын деп білеміз. Бәрекелді Есік! Жинал еңкей! Төменгі мәреге Большой Данияр палуан тастады. Келін Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Базарбай мырзаның атыменен баласы Олжас палуан тастады. Бәрекелді. Бәрекелді Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Анарбек мырзаның шағатты сәйгүлігі менен Большой Данияр палуан тастады. Бәрекелді. Бәрекелді, міне 24-ші жұлдызы күні, осы айдың 24-ші жұлдызы күні демей тұрып елді мекенінде бір күндік міне бата алу көкпар тойына шақырады қадірменді ағайын. Өтіңіздер, Құдай қаласа, міне елден бата аламыз деген ниетпенен беріліп жатқан көкпар той, қадірменді ағайын. Декабрь айының міне 22-ші жұлдызы күні Жайдақ елді мекені, Жайдақ елді мекенді бір күндік 20 мың теңгеден басталатын көкпар тойы бар, қадірменді ағайын, өтіңіздер. Аттеген ай, түсіп қалды, қайтып әрекетіңді жаса. Берейін деген құлына, берейін деген құлына, байлап қояр жолына, бермеймін деген құлына, таптырмайды ау пұлына деген қадірменді ағайын мына. Берған кетпейді, жүгірге жетпейді деген қайтып әрекетіңді жаса, палуан. Көкпар көтерілді. Мәреге туралы байда. Бәрекелді ардагер палуан, ардагер палуан. Мұстафа көкеміз тастады. Екі ма? Екі! Көтер палуан! Бәрекелді Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, қара көңірдегі ата ұрпағынан тараған міне. Әмірі мырзаның атыменен Мұстафа көкеміз міне салымды болды, Құдай қаласа. Бәрекелді Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Айтбозын Дүйсебек ақсақалдың атыменен баласы Мұхаммеджан тастады. Бәрекелді, әрекетіңді жаса, еңкей. Әрекетіңді жаса, еңкей. Көкпар көтерілді. Бағлан шабандоздың тақымында. Айда, ақсақал атқа мінгенде көкпардың көрге қызады. Нағыз мықты шабандозға сын болар салған тұзағы. Ат үстінен ауғанша ішіп жүрген адамдар көкпардың көркін бұзады. Әділетсіз көкпардан Тұлпардан есек озады. Тартқанды ұрған надандар елдің тойын бұзады деп жатпай ма, қадірменді ағайын? Бәрекелді міне, болайын деген баланың міне, белі буда бетін қақпа деген, жас палуан міне, бұлақ көрсең көзін аш деген қадірменді ағайын. Болайын деген бала Құдай қаласа, болашақ тойбасшы, жас палуан міне, Бекзат палуан, 8-ші классқа енді өткен міне. Бәрекелді Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Мамыт Мырзалы ақсақалдың атыменен Бешқұмыр елді мекені, Аранша ата ұрпағынан тараған міне, Бешқұмырдың мақтанышы, Бақыш палуан тастады міне, азан шақырып қойылған аты Бағлан. Бағлан палуан тастады төменгі мәрені. Бәрекелді Туралабайда, Туралабайда, большой сақ палуанның тағымында. Есеп, 2, 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Анарбай ақсақалдың атыменен большой сақ палуан тастады. Бәрекелді. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. Сараң адам ақша деп қайғырады, жомарт адам ныспыңды тойдырады. Ей жігіттер, біреуден алған нәрсең емес, біреуге берген нәрсең сені бай қылады деген. Ары қарай, ары қарай, турлап жібер. Міне біреуге берген нәрсең бай қылады деген қадірменді ағайын. Құдай қаласа, бейбіт бауырымыздың шаңырағында тек қана той, той, қуаныш, шаттылыққа тола болсын деген ниетіміз бар. Туралабайда палуан енді. Аят деген ай, түсіп қалды, қайтып әрекетіңді жаса. Төрт аяқты қазан атың, төрт аяқты қазан атың, екі аяқты азаматың, бірігіп шапса, бүкіл әлем таниды қазақ атын деген қадірменді ағайын міне. Алла деп әрекеттеріңді жаса, жақсы адам қыдырып жүрсе, ырысқыменен несібесі шұбырып жүреді деген қадірменді ағайын. Құдай қаласа, бүгінгі міне аталып жатқан салымдар, палуандар сендердің несібелерің деп білеміз міне. Алла деп әрекеттеріңді жаса, көкпар көтеріліп жатыр, көкпар көтеріліп жатыр. Қазыналы қария, Әжіке атамызбен еген ақсақал болса келіңіз, жақсы сөз жан азығы деген емес пе? Әсіл ата болса келіңіз той төріне. Көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді. Біліп едім мақсатыңа жетеріңді. Мәртебең қайта көкке көтерілді. Үйіңнен алтын іздеп таппағандар, білмейді өзің алтын екеніңді демей ме? Шап! Аят деген ай, кесіп қалды, қайтып әрекетіңді жаса, қайтып әрекетіңді жаса, қапыда қалма. Жұртымның туған бағы үшін, ұлтымның туған қамы үшін, әр қазақ менің айбыным, әр қазақ менің арысым, қолымда тізгін қамшым, бойымда жігер намысым, қазанат мінген қазақтың танысын әлем танысын. Бәрекелді, міне Есен ақсақал келіңіз. Келіңіз міне. Батағой ақсақал, 40-тың бірі Қыдыр, 1000-ның бірі Уәли деген. Әлбетте тұрып Ассалаумағалейкум, айналайын көпшілік, мына бүгін бейбіт елді жинап, мына көкпар беріп жатқан, мына көкпары құтты болсын. Міне мынау 1, 2, 2, 3 бола берсін, дені сау болсын. Алладан десе Алла тағала тілеуін берсін. Мынау көкпары сүрінбей жығылмай тарқай берсін. Аумин, Аллаху акбар. Иншалла аумин болсын. Құдай қаласа 100 жасаңыз деп білеміз. Осы той барша қазақ баласына жұғысты болсын деп білеміз, қадірменді ағайын. Алла деп әрекеттеріңді жаса, палуан. Сергеге қолды сайлай бер, мәпкімді малды тақымды, мәреге тура айдай бер. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тарқар білекті. Бір-бір. Жиен көкесінен 10 мың теңге, ер жігіт көкесінен бір ешкі, бір серке. Абсалам ағасынан 10 мың теңге, Бекзат бажасынан 10 мың теңге, Нұрбек ағасынан 5 мың теңге, Асқар бабасынан 10 мың теңге, Алтынбек көкесінен бір серке, Нұрділла көкесінен бір серке, Асқар атасынан 5 мың теңге, Рахым атасынан 5 мың теңге, Темірхан ата ағасынан 5 мың теңге, Асан ағасынан 5 мың теңге, Қаһар ағасынан 5 мың теңге, Еген нағашысынан бір серке, Асылбек нағашысынан 5 мың теңге, Асылбек ағасынан 5 мың теңге, Сал ағасынан 5 мың теңге, Түзел ағасынан 5 мың теңге, Данияр ағасынан 5 мың теңге, Бексұлтан досынан 5 мың теңге, Болғанбай көкесінен 5 мың теңге, Асқар көкесінен 5 мың теңге, досы төменгі мәре болмайды деп жалау шайқатылып тұр. Міне төменгі мәре жақын жерде аласың, міне саласың палуан. Доса көкесінен бір серке салымдар кеп түскен. Әбдіразыл атасынан 20 мың теңге, Тұрсынбек ағасынан 10 мың теңге, Хайла ағасынан 5 мың теңге, Нұркен нағашысынан 10 мың теңге, Нұрка нағашысынан 10 мың теңге, Руслан Хассап ағасынан бір серке, Тимур тандыршыдан 5 мың теңге, Бәрекелді, Тимур тандыршыдан 5 мың теңге. Сүндет ағасынан 20 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр, тойда қайтсын деп білеміз. Сарайыл інісінен 10 мың теңге, Бекзат ағасынан 5 мың теңге, Ержан ағасынан 5 мың теңге, Абдымалик көршіден міне бір серке салымдар кеп түсіп жатыр, Құдай қаласа. Жәнібек қайнатасына міне 15 мың теңге бір серке. Қадыр атасына міне бір серке салымдар кеп түсіп жатыр. Туралабайда есеп. Жігіттер жиналыңыздар, жинап атайық енді. Кімнің астында? Қайраттың астында? Бәрекелді, атақты Тіллә палуанның жиені. Бағдәулет палуан, жинал, жинал, еңкей. Бәрекелді, Жембет атаруынан шыққан міне Абибулла ақсақалдың атыменен Бағдәулет палуан тастады. Айтулы атбегі, кереметтей сәйгүліктердің иесі. Бәрекелді міне, Қайрат мырзаның атыменен Байғас атты сәйгүлігіменен міне Мен Исақ палуан тастады. Бәрекелді, Құрал палуанға тиіп жатыр. Бәрекелді міне, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Мамырбай ақсақалдың атыменен Құрал палуан басып кетті төменгі мәреге. Барон атты сәйгүлік. Бәрекелді. Бабамның ізі қалған артасында, санасам Сарыарқаның шоқыларын. Жаратқан нығметіңе шүкір еттім, жерімнің құнарлы еткен топырағын. Қаратау қазағыма қалған түрім, Ұлытау қасиетті дархан белім. Толқиды арнасында қуаныштан Каспийім Арал. Бәрекелді міне, бүгінгі тойға міне арнайы салым тігіп жатқан Болат ағамыздан бір аңгөз өгіз салымдар кеп түсіп жатыр. Құдай қаласа тойда қайтсын деп білеміз. Көрмей азап қыран елім, мәңгілік жайнай берсін туған жерім. Көкшетау Баянауыл Қарқаралым, жер ұйық жетісу ғой айтарым. Мамыр екен даланың деп білемін, еліме байлығың сарқылмасын, қазына батырсындай. Бәрекелді мынау, көзден кетсе де көңілден кетпеген, жүректен өшпеген Зияды көкеміздің баласы Ахрар мырзадан міне 10 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр. Теріс кеттің Қайрат палуан, отырғыз енді атты. Теріс кеттің Қайрат палуан, отырғыз атты. Тұралабайда, көтер, аят деген айт түсіп қалды. Қайтып әрекетіңді жаса, көтер енді Қайрат палуан. Көкпар жақын жерде жатыр міне. Дикон! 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 Бәрекелді, есеп, жинал, еңкей, еңкей, еңкей. 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыз. Көкпар көтеріліп жатыр. Нұрбол палуан көтерді. Бәрекелді міне Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Абибулла ақсақалдың атыменен Тіллі палуанның інісі Мекеш палуан тастады. Бәрекелді, Айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі Анарбай ақсақалдың, Анарбай ақсақалдың Бегамот, Бегамот атты сәйгүлігі менен жас палуан жас бері Елдос палуан тастады. Бәрекелді. Міне Келес ауданының құрметті азаматы, кереметті сәйгүліктердің иесі қазыналы қария Әбилахан ақсақал болса той төріне келіп жатса, міне Әбибулла ақсақал атамыз болса той төріне келіп жатса, бата менен ерге көрер, заңбір менен жерге көрер деген қадірменді ағайын, міне дағы ауысады, арасы жұғысады деген аят деген ай түсіп қалды. Қайтып әрекеттеріңді жаса. Шабандоз деген атың бар. Бәрекелді, міне Келес ауданының құрметті азаматы Әбибулла ақсақал болса той төріне келіңіз. Анықтап берер бұл дода, көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана, тақымды тасып мәреге, турала палуан турала. Жұртымның туған бағы үшін, ұлтымның туған қамы үшін, әр қазақ менің айбыным, әр қазақ менің арысым, қолымда тізгін қамшым, бойымда жігер намысым, қазанат мінген қазақты танысын әлем танысын. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дұрға, көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана, тақымды тасып мәреге, турала палуан турала. Көкпар жарты мәреге түсіп қалды. Міне палуан әрекеттеріңді жаса, әрекеттеріңді жаса. Ауа райы да міне кереметтей болып тұр, міне пейіліңе қарай пеш бар деген. О, Келес ауданының құрметті азаматы міне ақсақал атамыз Батағой Абибулла ақсақалға міне микрофон ұсынылады. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Бейбіт айналайын, мынау Алладан тілеп, халықтан бата сұрап, ниет қылып жатыр екенсің, Алла ниетіңді қабыл қылсын. Ұзағынан сүйіндірсін, жақсылық болсын әрдайым. Босағаң биік болсын, шаңырағың биік болсын, босағаң берік болсын. Келер күзге дейін Құда қаласа келін жерік боп, қос-қосыл туып беріп өзіңе серік болсын. Амин, Аллаху акбар. Бәрекелді, иншалла, аумин. Бәрекелді, Құдай қаласа 100 жасаңыз ата, 100 жасаңыз. Сіздің жасыңызды міне бейбіт бауырымызға, барша қазақ баласына берсін деген ниетіміз бар. Бәрекелді, Туралабайда палуан, Туралабайда кеп түсер аталады. Жігіттер, әрекеттеріңді жаса, әрекеттеріңді жаса. Бөлексің палуан. Жинал еңкей, еңкей. 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, Айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі Аранша атадан тараған міне Тұрсынбай ақсақалдың Корабль атты сәйгүлігі, легендарный сәйгүлік міне Жасақ палуан тастады келіп. Төменгі мәреге Тіллі палуанның жиені Бағдәулет палуан тастады. Астындағы сәйгүлік Айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі Абибулла ақсақалдың атыменен Бағдәулет палуан тастады. Бәрекелді, әрекеттеріңді жаса. Реланча бар ғой. 14-15 бар. Ана жақта 5 бар бар. Bir сағат. Жігітке мен постоянно салым беремін да. Ешкім ма? Сал болса бір салым арнайы беретін едім да барлық жерде. Бір салым беретін. Жігітте ма? Блогер видеоға түсіп, әлі 30 желіге салып отырады да бұл. 14-15 бар бар ғой. Көкпар көтерілді. Туралап айда жалауға. Бәрекелді, міне барлығы міне көкпарды камераға алып жүрген Сафарәлі бауырымызға, Сафарәлі бауырымызға міне Бейбіт ағамыз арнайы бір салым ажыратып жатыр. Жинал екі! Чемпион міне, берекесі берік, Береке ауылынан келген, көктуді көкке желбіретіп жүрген Досбол палуан тастады. Анау көкпар жыртылып кеткен, басылмайды вообще. Ол амалдай ат кімдікі? Мерей мырза. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Мерей мырзаның атыменен чемпион Досбол палуан тастады. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Аранша руынан тараған міне Сәбит мырзаның атыменен Атың кім? Атың кім? Азат, Азат. Азат палуан тастады, бәрекелді. Жыртылып кетті дейсіз ба? Е, мына мен атаймыз болды, ауа райдан да болып жатыр ғой. Жігіттер, салымды қосып ата жібереміз, қазір жаңбыр жауып кетсе, этерасуа болып жатады міне. Көкпар келсе бері алдырамыз. Көкпар келеді, осыда міне алдырамыз, жігіттер. Исананы да шақырсай бер, Исананы да шақырсай. Баласының батырлығы ханмен бойға таратылған. Болат, Исананы шақыршы, Исананы. Исананы шақыршы. Жігіттер, осы келген соң міне көкпар белгіленеді, жігіттер. Мұхаммеджан бері айдай бер, Шартақ айдай бер, Мұхаммеджан бері айдай бер. Әп-бәрекелді, есеп, есеп. Көкпар ауысады, жігіттер. Көкпарымызды белгілеп алайық. Бәрекелді, Желуін. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Бейсебек ақсақалдың атыменен баласы Мұхаммеджан палуан тастады, бәрекелді. Әбдікерім ма? Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Әбдікерім мырзаның атыменен Қошқар палуан тастады, бәрекелді. Жігіттер, көкпар белгілеп алмаймыз ба, жігіттер? Бедет шақыршы, Бедет. Ал, жерде ма Еңкей? Еңкей, 5000 теңгені, 5000 теңгені барып аласың. 5000 теңгені келіп аласың. Әрекетіңді жаса. Ежелде қазақ халқы жылқы баққан, қазаққа мал төресі жылқы жаққан. Жарысып көкпар тартып көлік қылып, өмірдің ырысын содан тапқан. Қазаққа ең жақыны жылқы малы, жүрегі жылқы көрсе жылқынады. Ежелден атам қазақ қанат қылған, жүрегін таңдап мініп жылқыдағы деп ардақты ағайын. Қадірменді қонақтар, өрістеріңіз жылқыға толсын. Қазақтың әрбір шаңырағында, қазығында тұлпар ат байлансын. Тұлпар ат күндіз өзінің тілеуін тілесе, түнде егесінің тілеуін тілейді деген емес пе, ардақты ағайын? Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. 5000 теңгені, 5000 теңгені барып аласың. 5000 теңгені келіп аласың. Шап, өмір дода, жігіт асау арғымақ. Тізгін өссең, орғассаң да қарғымақ. Шабандоздың тақымына қысылған, тағдыр шерген көкпар болған көк лақ. Ей, шабандоз, босат енді тізгінді. Арғымақтың еркіне бер бұл күнді. Жануардың мықтап ұстап жалдан, босат енді, босат енді тізгінді. Ал шып, Исана бері кел деші. Исана, Исана бері келіп кетші. Көкпарды ремонтта деші. Қызметтегі жігіттер, Исана көке, көкпарды ремонт қылып жіберіңізші, келіңіз. Сон. Құртылмай, пышақты алдаран жыртып аузын ашыңдаршы. Жа, қалды ғой жерде пышақты. Істегендер асаңдаршы. Не ана қайда тұрсыңдар? Баруы түсті. Келуін күтеміз, көкпар көтерілді. Жалауға туралабайды. Пышақты бияққа әкелмеді, қайтып, а? Ережептен сұрақ қойыңдаршы. Қол ажыратты, есеп, жинал, жинал еңкей. Чемпион Досбол шабандоз тастады. Ат кімдікі? Айтулы атбегі Шанышқылы Мерей мырзаның атымен Досбол шабандоз тастады. Араншы Полаттың аты. Айтулы атбегі Араншы Полат мырзаның атыменен Сырым Тайсын шабандоз тастады. Көкпар көтерілді. Құрал шабандоздың тағымында. Айда. Айтулы атбегі, кереметтей сәйгүліктердің егесі Мамырбай, Мамырбай ақсақалдың атымен басып кетті. Аттың аты Барон. Аттың аты Барон. Барон атты сәйгүлікпен Құрал, Құрал шабандоз тастады. Барон, келуін күтетін боламыз. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. Атың кейде шаппаса күрсінесің, шаппаса да үйіңде ат кісінесің. Ақшаңа тұлпар алып баптай білсең, аттың сонда ғана рахатын түсінесің демей ма қадірменді ағайын. Бәрекелді, төменгі мәре салынды. Келуін күтеміз, Құдай қаласа міне. Тұрап көкеміздің баласы Құрал палуан тастады. Астындағы сәйгүлік Мамырбай ақсақалдың міне. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Мамырбай ақсақалдың атыменен Құрал палуан тастады. Бәрекелді. Барон атты сәйгүлік бүгінгі тойда міне екінші жалау салымға қол жеткізіп жатыр міне сәйгүлік. Қол ажыратып тастайсың палуан. Есеп еңкей. Еңкей. 5000 теңге барып аласыз. 5000 теңге келіп аласыздар. Саққа тиді ғой. Бәрекелді, большой сақ палуан көтеріп жатыр міне. Төменгі мәреге Айтулы атбегі Мамырбай ақсақалдың атыменен Құрал палуан тастады. Абдырасул мырзаның, Абдырасул. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Абдырасыл, Абдырасыл мырзаның Қантор атты сәйгүлігі, Қантор атты сәйгүлігі менен Бақдәулет палуан тастады. Бәрекелді. Ал оқып жатыр ғой. Бітіріп қойдың, бітіріп қойдың ғой, тағы бір оқысыз. Болат. Әжіке сақ, Әсілдің атымен дәу большой сақ. Болат ағасынан бір өгіз, Айбек ағасынан 5000 теңге, Жұматай ағасынан, досынан 20000 теңге, Наурыз досынан 5000 теңге, Тәжібай көкесінен 25000 теңге, Алмаз, Алмаз ағасынан 5000 теңге, Әбі көкесінен 10000 теңге, Сейітжаппар бажасынан 10000 теңге, Нұржан Нұрмұхаммед бажасынан 10000 теңге, Жанболат бөлесі бір серке Сүндет інісінен 10000 теңге, Айжан қайненесінен 10000 теңге, Ақыл досынан 15000 теңге, Шерхан досынан 10000 теңге, Серікбай. Бәрекелді, туралабайды, туралабайды, қолын жылап тастайсың. Еңкей! 5000 теңгені барып аласыз, 5000 теңгені келіп аласыз. Сырым Азамат Сырым Үсіпбектің аты, әкесінің аты. Нұртөбел атының аты. Сырым Азамат сен әкесінің аты Үсіпбек. Бәрекелді Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Үсіпбек ақсақалдың атыменен баласы Азамат палуан тастады. Төменгі мәреге Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Әжіке ақсақалдың атыменен баласы Әсіл ақсақалдың атыменен баласы Большой палуан тастады. Көксін қаратты сәйгүлік. Өткенде міне өгіз өлді. Бір тай салымға қол жеткізген сәйгүлік қадірмен далайын. Әсіл ақсақал болса келіңіз. Той төріне келіңіз. Ох, ти ақсақал. Бармастық шай? Алдыршы. Болса құй жарыңызшы бір. Көкпар белгілеп алайын осымен. Жігіттер осы келген соң міне көкпарымызды белгілейміз. Көкпар аламын деген азаматтар болса келіңіздер. Бақытжан келдіші. Құрылыстағы Бақытжан кел, Бақытжан. Бәрекелді, жігіттер, көкпар ауысады міне. Көкпарымызды белгілейміз. 3 минут демаласыздар міне. О, келін. Бәрекелді. Бәрекелді міне Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Бақыт мырзаның Жирен қасқа атты сәйгүлігіменен мини сақ палуан тастады. Бәрекелді. Барон. Жасақ палуан міне. Бәрекелді Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Икрам мырзаның атыменен жасақ палуан тастады. Жігіттер міне көкпар аламын, елден бата аламын деген ниеті бар азаматтар болса келіңіздер. Бақытжан біреу тауыңдар ау. Бата бақтың бастауы деген. Мына жаңбыр жаумай атып көкпарымызды міне салымдарда атап-атап алайық жігіттер. Жоқ, берді жоқ, нақтан алдырған еді, бер жерінде. Бәке, кім еді? Алдырған дедім де, көкпарлар кетіп қойып қалсын. Иә. 5-10 демалдырамыз, перекур қыламыз. 5 минут міне суларыңызды ішіп алыңыздар, палуандар. Мен отырған осы жерде тұрмын ғой, не аламын мен, отыра бер өзің. Ортаға тастаңыздар міне, ортаға тастаңыздар. Шашлык жейсіңдер ма? Мен ерді. Көкпар жерге түссін. Көкпар жерге түссін. Таста, таста, ей, палуан таста. Ондайға үйір болма. Жерде болсын. Жинал, жерде ма? Жерде екі, жерде көкпар. 5000 теңгені барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыз. Алла деп әрекетіңді жаса. Алла деп әрекетіңді жаса. Мені сақпа, бәрекелді. Құлағыңды қайшылап қазанаттарың, бақпен баба сай келсе отанаттарың, ал бұйырды бәйгенің алдынан келсе, көкке лақтырып өркенді азаматтарың. Көмек бар еді, бір жалауда келіңізші, бір жалауға. Бір тойда бір жар-жар болады, төменгі мәреде бір байрақшы болады. Келің жоғарыға бір жалау. Бәрекелді міне Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Бақыт мырзаның атыменен төменгі мәреге мини сақ палуан басып кетті. Қадірмен далайын. Келуін күтеміз. Көкпар көтеріліп келеді. Туралабайда, Туралабайда палуан. 9, анақта 5, 6 бар бар. 15 бар салым бар ғой. Болмаса мынаның ішінен камераның нелерін салымнан шығарып алдыңыз ба, бұяққа ауыр болмайды да сонда. Шығарып қойды. Шер палуан, шер палуан Туралабайда енді. Бақтиярдың аты ма? Бақ, таңыл бақтың аты. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметтей сәйгүліктердің иесі. Таңыл атадан тараған міне, Бақыт мырзаның қазығына біткен сәйгүлікпенен мини сақ палуан тастады, бәрекелді. Қол ажырап тастайсың. Жинал еңкей! Еңкей! 5000 теңгені бар боласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Шер! Шер палуан тастады келіп. Жас палуан жас пері. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Шайық ақсақалдың, Шайық ақсақалдың қазығына біткен сәйгүлікпенен жас палуан жас пері. Шер палуан тастады, бәрекелді. Нұрбол палуан Туралабайда енді. Туралабайда. Осы уақытқа дейін көкпар біреу тақымға баспады. Анау ішінде бидай ісіп кеткен ғой. Ренжіп тұр емес пе? Мысыр мына жерде қазір қазірде ақшасы көп болса ақшаны алып қаласаң да біразын. Өзінің әрбір расходы бар, несі бар. Сағат қанша болды? Қалдырмаңдар деп отыр. Қалай уақыт болды? Осы уақытқа қалдырмаңдар. Ақсақалдар. 4:30. 4:30. 5-ке дейін шаптырсақ. Короче, ше 4:22 жетеді ау содан как раз. Серкеміз бар. 5 мен. Ау. Ау. 15 бар. Қосайын ба? 10 мың десең қырылып қалады мынаның бәрі. Енді сіздің ниетіңіз неңізге қараймыз ғой. Бәрекелді, төменгі мәреде көкпар көтерілді. 5 ғұмыр елді мекеннің мақтанышы. Жас палуан жас пері. Бағлан палуанның тақымында келеді. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Мамырбай ақсақалдың Баққара атты сәйгүлігіменен Бағлан палуан тастады, бәрекелді. Есеп 2, 2, 5000 теңгені барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыздар. Алла да бәрекеттеріңді жаса. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Мамырбай ақсақалдың Баққара атты сәйгүлігіменен жас палуан жас пері. Бағлан палуан тастады, бәрекелді. 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге, төменгі мәреге. Нұрбол палуан тастады, бәрекелді. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Қарақалпақ руынан тараған міне. Қарақалпақ атадан тараған Сәбит мырзаның атыменен Нұрбол палуан тастады, бәрекелді. Көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр. Шапанды алып берші. Шапан. Бір шапан алacağız. Жоқ, шапан бар жерде. Өзбекше шапан бар, өзбекше. Ат сіздікі ме шегірі? Жоқ. Азат. Азаттың ағам ба? Азаттың болады ғой, падаш аты ғой. Иә, иә, дәл сол. Азат сіздің аты. Біздің ауыл қайнақтан шыққан ба ол? Болады па? Баяғыда басында. Азат қайнақтан атты. Ал, шап. Бұрын жайдақтан шыққан ба дейді. Соның баласы бар бізде, таған баласында. Ой, біле, мынадан беттері. Айқын дегеннің аты ше. 13 13 13 Сергей. 13 13 тарадым, бірақ 12 дей берсеңші. Санайшы. Сергей бар ғой. Әбәке. Короче, ше, ана бізде кішкентай серке. Бәрекелді Туралабайда. Дәл осы жерде міне Мегеш палуан басып кеткен болады, міне төменгі мәреге. Бәрекелді Айтулы Атбегі. Еңкей, Айтулы Атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Азатхан Ақсақалдың атыменен Қошқар палуан тастады Бәйтерек атты сәйгүлік. Еңкей, еңкей. Маге ат кімдікі? Абдырасулдың ракетасы, Абдырасул. Бәрекелді Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Абдырасул мырзаның қазығына біткен ракета атты сәйгүлікпенен төменгі мәреге Мегеш палуан тастады. Бәрекелді. Әрекетіңді жаса, 5000 теңге барып аласыз. 5000 теңгені келіп аласыздар. Көтер, Бағлан шабандоздың тақымында көк бар. Көк бар көтерілді. Туралабайда, мәреге Туралабайда. Арқадағы патша көңілді көрермендер, абайлаңыздар, абайлаңыздар. Ат айналып кетті. Мәреге Туралабайда. Не жақсы, дүниеде дала жақсы, көп жылқының ішінде ала жақсы. Ғұмырыңды әрі қарай жалғастырар, артыңдағы тұяғың бала жақсы. Қыс болса, көлді жабар мұзда жақсы, келтірер астың дәмін тұзда жақсы. Тіріңде өрісіңді кеңейтетін, білімдей мәпелеген қызда жақсы демей қадірменді ағайын. Бақош, Бақош, Айтулы Атбегі кереметтей сәйгүліктердің егесі. Мамырбай Ақсақалдың атымен Бақош шабандоз басып кетті. Бару барып түсті. Үшінші жалау салынба қол жеткізіп отыр. Әбдірасыл атасынан 20 мың, Тұрсынбек ағасынан 10 мың, Хайла ағасынан 5 мың, Нұрхат нағашысынан 10 мың, Руслан Хасап ағасынан бір серке, Тандыршы Тимур ағасынан 5 мың теңге, Сүндет ағасынан 20 мың теңге, Сырайыл інісінен 10 мың теңге, Бекзат ағасынан 5 мың теңге, Ержан ағасынан, Ережеп ағасынан 5 мың теңге. Абдымалик көршіден бір. Бәрекелді, бәрекелді, есеп, еңкей! 5 мың теңгені барып аласыз, 5 мың теңгені келіп аласыздар. Айтулы Атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Бәрекелді. Мелдеш көкеміздің атыменен, Бердеш мырзаның атыменен Бағдәулет палуан тастады. Бәрекелді. Айтулы Атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Бердеш көкеміздің қазығына біткен сәйгүлікпенен Бағдәулет палуан тастады. Салымдар құтты болсын, көке. Бәрекелді Айтулы Атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Мамыр Ақсақалдың атыменен Бақош палуан тастады. Бәрекелді. Төменгі мәре салынды. Келуін күтеміз. Малға өтпейміз ба, жаңбыр, страшный ойын деп тұр бәрі. Болды, бір серке 5 мың атай берсе. Қазір осыдан келген. Иә, келгеннен кейін. Жігіттер, міне сауын көтеріледі. Әрекеттеріңді жаса. Әрекеттеріңді жаса. Төменгі мәреге Мақұлбек палуан тастады деген хабарлар келіп жатыр, Құдай қаласа. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Нұрқа мырзаның атыменен Мақұлбек палуан тастады төменгі мәрені. Жігіттер, осы келген соң салып көтеріледі. Әрекеттеріңді жаса, қапыда қалма. Әрекеттеріңді жаса. Бәрекелді, туралабайда, туралабайда, туралабайда палуан. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Алшын атадан тараған еңгей Абдығаппар ақсақалдың атыменен Менесақ палуан тастады. Бәрекелді. Бір серкені барып аласыздар. Бір серкені келіп аласыздар. Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Мақұлбек палуан тастады. Бәрекелді. Нұрдәулет, міне Ажеке Нұрдәулет мырзаның атыменен Мақұлбек палуан тастады. Бәрекелді. Көтер, Нұрбол палуан. Жібер енді аттың басын. Бақытжан палуанға бас беріп жатыр міне. Серке қаяқта? Екі серке ма? Жоқ, 12 серке. 12. Доса! Ей, не серке? Оны түсінген апқада 10 серке қадайын. Серке қайтуы болады. Общий неше бар қалды? Соны атап жіберейік та. Жоба. 5 бар, 5 бар, 6 бар қалды. Жігіттер, атбегілер, ат аттарыңыздың міне белі тартыңыздар. 6 пар салым қалды. 6 пар салым қалды міне. Бәрекелді, міне Қарақалпақ ата руынан, міне Қарақалпақ атадан тараған Ибрахим, марқұм Ибрахим көкеміздің баласы Бейбіт бауырымыз, елден алған бата тілегі қабыл, мұраты асыл болсын. Не ниет қылса Алла тағалам ниетін қабыл көрсін деп білеміз, қадірменді ағайын. Төменгі мәре салынды. Көкпар көтеріліп келеді. Көкпар көтеріліп келеді. 6 пар салым қалды. Осы келгеннен кейін 5 мың бір серке барып аласыз, 5 мың бір серке қайтып аласыз. Қосып-қосып жаңағы. Шаппарың, палуан, шаппарың. Бес құмыр елді мекені. Бес құмырдың мақтанышы. Жас палуан, жас сері. Бағлан палуанның тақымында келатыр. Туралабайда қол ажырап тастайсың. Жерде еңкей. 5 мың теңге бір серкені барып аласыз. 5 мың теңге бір серкені келіп аласыздар. Ат кімдікі ат? Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Келес ауданының құрметті азаматы Әбен ақсақалдың атыменен Бағлан палуан тастады. Бәрекелді. Өгіз өлді салымдар нәсіп болсын міне. Әбен ақсақал болса той төріне келіңіз. Көтер, палуан. 5 мың теңге бір серкені барып аласыз. 5 мың теңге бір серкені келіп аласыздар. Ақкөңірдек бақытындарды. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Ақкөңірдек атадан тараған міне Бақыт мырзаның, Қаракөңірдек міне Бақыт мырзаның атыменен Бақытжан палуан тастады. Бәрекелді. 5 мың теңге бір серкені барып аласыздар. 5 мың теңге бір серкені келіп аласыздар. Жігіттер, ата егесі қосылып келесіздер міне. Салым 50-50. Осы келген соң міне 5 пар салым болады жігіттер. Солай ма? Өгіз өлді салым. Ангус өгіз. Болат, Болат. Болат ағасы. Болат ағамыздың міне аңгөз өгізін атаймыз жігіттер. Өгіз өлді. Құдай қаласа міне жақындап келеді. Бейбіт ағамыздың ниеті қабыл, мұраты асыл болсын деп білеміз міне. Төменгі мәре салынды. Келуін күтеміз. Барман бұрыс. Жоқ, 15 бар қалды. Ортаны аштырасыздар. Кепсел аталады жігіттер. Туралабайда, туралабайда. Бәрекелді, туралабайда. Ey, аттеген ай, аттеген ай, түсіп қалды міне. Қайтып әрекетіңді жаса. Қайтып әрекетіңді жаса. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Ой, Икрам мырзаның қазығына біткен сәйгүлікпенен. Жаса палуан тастады. 5000 теңге бір серкеге. Серке мына газеттен аласыздар. Bir. Бәрекелді, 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 кеп қалдың, кеп қалдың, кеп қалдың. Таста, еңкей! Қасық! 5000 теңге, бір серке, 5000 теңге, бір серкені барып аласыздар. 5000 теңге, бір серкені келіп аласыздар. О, келуін! Айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Елібай атадан тараған міне. Анарбай мырзаның Арал атты сәйгүлігі міне. Бәлшей сақпалуын тастады бәрекелді. Көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр. Қошқар палуанның тақымында Туралабайда 5000 теңге бір серкені барып аласыз. 5000 теңге бір серкені келіп аласыздар. Қасық, күлең айық, ана алды жабылып қалмады ма? Братчика, күлеңгі жауып қалмады ма? А? Бүгін сен өзің сөйлейсің ба? Неге? Рахметке? Бір ауыз сөйлеп дей жібересің. Рахмет. Не дейміз оған? Рахмет. Келгендеріңізге қуанышты бөлісіп деген сияқты да енді. Тойдың несі ғой? Болаттарға әбілерді берсеші. Әбіл шақыршы. Айтшы әбілге, сен сөйлейсің. Жоқ, берме әлі. Өзім айтамын ғой, беремін. Жоқ, сөйлейсің, бір ауыз айтып берші. Шақырасашы микрофонға. Әбдірайым көкесі. Әбдірайым көке, келіңізші, Әбдірайым көке. Жаңа Мақсат, Бағош сұрап жатыр да, жаңа мен саған кезде 5000 деген бір серке емес пе? Жоқ, жоқ, бірінші аталған бір серке аталды. Кейін 5000 бір серке. Болат Тұрсынбек. Болат Тұрсынбек болса келші бері. Пәскі бері, төмен бері. Әбшайық. Әбі кетіп қалыпты. Әбшайық. Әбшайық деген атты кім салды? Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Әбдішайық мырзаның атыменен Қошқар палуан тастады төменгі мәреге. Байтөре, Байтөре. Байтөре атты сәйгүлік. Байтөрі атты сәйгүлікпенен міне Қошқар палуан тастады, бәрекелді. Қазаның қазығына біткен сәйгүлікпенен міне Қошқар палуан тастады, бәрекелді. Келуін күтеміз, келуін күтеміз. Бір, әрекетіңді жаса. 5000 теңге бір серкені барып аласың. 5000 теңге бір серкені келіп аласың. Әрекетіңді жаса. Ат керек ауыздығын шайнайтұғын, бап керек сол тұлпарды сайлайтұғын. Қайратты ерге мықты жігіт керек, тұлпардың құлағында ойнайтұғын. Қайтпайтын кері қарай жүрек керек, жіберме ұстағанын білек керек. Жамбасқадан серкені басқан кезде тақымға тарамастай тірек керек. Тұлпарға жеткізбейтін шабыс керек. Шап! Бәрекелді! Бәрекелді! О, Мекеш палуан! Келу Мекеш палуан тастады, бәрекелді. Еке, кеп түсен. Атамар. Не қыламыз, атаймыз ба? Еке, байрақ түсті. Еке, 5000 теңге бір серкені барып аласыз. 5000 теңге бір серкені келіп аласыздар. Мекештің астына қандаш көрдік. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Тандыршы Темір мырзаның атыменен Айтулы Мекеш палуан тастады, бәрекелді. Бір, екі. Бәрекелді, міне Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Тандыршы Темір мырзаның атыменен Прадо атты сәйгүлікпенен міне атақты Мекеш палуан тастады, бәрекелді. 5000 теңге бір серкеге. Төменгі мәле салынды. Неш бар қалды? Жігіттер, міне осы келген соң бейбіт бауырымыздан жақсы міне ізгі ниет тілек болады. Одан кейін өгіз өлдінің алдын атаймыз, жігіттер. Атбегілер, аттарыңыздың белін мықтылап тартыңыздар. Ат деген ай болып жатпаса міне. Берген палуан өгіз өлдіні салады, Құдай қаласа. Санаулы минуттардан кейін бейбіт бауырымыздың тойының міне чемпиондарын анықтайтын боламыз, қадірменді ағайын. Өгіз өлді, өгіз өлді. Бір ангус өгіз болады ақыры. Сен өзің сұрап жатсың ғой. Қара көрінді, арғымақтар алдына. Құдай қаласа, көкпарды бері алдырамыз, жігіттер. 1 минут. Bir par жіберсей. Bir par жібереді екенбіз. Міне. Түседі, әрекетіңді жаса. 2. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Абдығаппар ақсақалдың атыменен Мени палуан тастады. Келуін. О, большой Данияр палуан. Айтулы атбегі, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Анарбек мырзаның атыменен Большой Данияр палуан тастады, бәрекелді. Туралап айда енді. Бағдәулет палуан туралап айда енді. Алда кетті ғайбала, бас-бас басқа жынды тоқтамай. Бүгінгі тойды міне басшылық жасап міне бүкіл 300-дің басын қосып, алты алаштың ұлын жиып міне жаһандағы жақсыны жинап, алысқа қат жіберіп, жақынға ат жіберіп міне Бейбіт бауырымыз Құдай қаласа Алладан міне қошқардай қошқардай атбайларларды сұрап бүгін міне бата алу көкпар тойын беріп жатыр Құдай қаласа міне. Міне Абдырайым көкемізден ізгі ниет, жақсы тілек болады қадірменді ағайын. Бейбіт ініміз той беріп жатқан той той болсын. Көкпарларымыз аман есен шау бола. Аман есен шау бола. Той той болсын. Бәрекелді жігіттер, өгізбен аталады міне. Өгізбен аталады. Аталмайды жігіттер, жинап аталады. Қай қайсысың болса да көтеріп жатпа. Көтеріп жатпа. Жинал. Өгізбен атаймыз. Байрақ түскен жоқ. Байрақ түскен жоқ. Ей жігіттер, қой, таста. Жинал. Жинал. Бұл жерге міне бәрі үміткер болған. Жинал. Еңгей! Көкпар жерді. Еңгей! Бір өгіз, бір өгіз. Барып аласыздар. Бір екі серке 10 мың теңге. Екі серке 10 мың теңгені келіп аласыздар міне. Өгіз өлді. Иншалла Құдай қаласа міне чемпиондарды анықтаймыз. Баруын, Айтолы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Баязид мырзаның Геракл атты сәйгүлігіменен Бағдәулет палуан тастады бәрекелді. Бәрекелді жаңағы кереметті салымға қол жеткізген Келуін, Айтолы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Анарбай ақсақалдың атыменен Бегамот атты сәйгүлікпенен Елдос палуан тастады міне өгіз елдің алдыңғы салы. Менисақ палуанның тағымында, Менисақ палуанның тағымында кетіп жатыр Құдай қаласа. Жігіттер, қаталарыңызды көріңіздер, бір телефон әкелді. Өгіз, бүгінгі міне Бейбіт бауырымыздың шын ниетіменен беріліп жатқан көкпар тойы. Өгіз өлді, төменгі мәре бір өгізді барып аласыз. Екі серке, екі серке 10 мың теңгені келіп аласыздар. Өгізге салды ма? Бәрекелді, Айтулы Атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Бақыт мырзаның, Бақыт мырзаның атыменен Менисақ палуан төменгі мәреге өгізге қол жеткізді қадірменді ағайын міне. Бүгінгі тойдың төменгі мәренің чемпионы сәйгүлік міне Бақыт мырзаның сәйгүлігі чемпион Менисақ палуан чемпион болды қадірменді ағайын. Алла деп әрекеттеріңді жаса, Алла деген ар болмас, Алланың жолы тар болмас, Алла деген бенделер ақыретте қор болмас деген қадірменді ағайын міне. Әрекеттеріңді жаса. Екі серкеге қарасыңдаршы бар, екі серке бересіңдер. Әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Қайдан күтеміз, бүгінгі тойдың чемпиондары анықталады санаулы секундта. Шеберді шебер дегенше, Алланы шебер десейші ай. Қар жаудырып құс қылған, жұмыртқаны құс қылған деп Майлықожа атамыз айтқандай, Алла деп әрекетіңді жаса. Айбек палуан, Кезекбай ақсақалдың немересі, чемпион, көк туды көкке желбіретіп жүрген аударыспақтың чемпионы Айбек палуан бүгінгі тойдың өгіз өлді чемпионы болды қадірменді ағайын. Бәрекелді, өгізге міне Бақыт мырзаның атыменен, Бақыт мырзаның атыменен Менисақ палуан тастады өгізге төменгі мәреге. Келуін, келуін, Тезекбай ақсақалдың немересі, аударыспақтың чемпионы Айбек палуан тастады. Көкпарды алдырсай. Бәрекелді айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Қаңлы атадан тараған Сүндет мырзаның Бақтор атты сәйгүлігіменен аударыспақтың чемпионы Айбек палуан тастады. Бәрекелді, келген аяқтарыңызға гүл бітіп, Алла амандық